Монголия жеріне қазақтар 1860 жылдан бері қоныстана бастаған. Олардың бұл жерге келуінің басты себебі Шыңжаңда мал өрісі тарылып, қоныс жетіспеушілігінен туындаған болатын. Сол жылдары Монголияның батыс өңірі шүршіттерден азат етіліп, қараусыз қалады. Осы уақытта қазақтар жайылымдарда малдарын отарлап, Монголия жерінде тұрақтай бастайды. Бұрын Моңғол, Қытай, Орыс шеуінде шекара болмаған ғой. Як баған тоқтатып шекара болмаған. Әуелі Монғолдың қазақтары мына Шу жазығына, мына Қосағасын Шу жазығы мекендеген. Орыстың Бийск қаласынан кіре тартып, онымен шай тасып жүрген. Мына жағы болғанда Алтайдан асып кеп, онда ол кезде бұл жаққа қар қалың жаумайды. Ана жақ қалың жауып қалғанда Алтайдан асып кеп, осы жаққа қыстап, жайлап, күзде қайтып кететін болып жүрген ғой. Сосын сөйте, мынау енді бір жайлы жер екен. Қазаққа қоныс болатын жер екен. Малға да жайлы екен, өзі табиғатта жақсы екен. Енді осы Монғолдың жеріне мекен етеміз бе деген ойменен қазақтар сол 1860 жылдар осында асып келген болып отыр ғой. Енді біздің тарихта болғанда қазақтар асып келгелі 150 жыл болып қалды деп айтады қазір. Баян өлге моңғол тілінен аударғанда бай өлге дегенді білдіреді. Бүгінде бұл аймақта 100 мыңға жуық қандасымыз тұрады. Олардың негізгі кәсібі мал шаруашылығы. Жаз мезгілінде жайлауға шығып, қолындағы малын отарлап бағатын көшпенді халықтың ұрпақтары тамылжыған табиғат аясында күні бүгінге дейін биесін байлап, қойын өріске жіберіп, мамыра жай тірлік кешіп отыр. Жазда көк шыққаннан кейін келеміз. Алтын чайдың ішіне шейін аяқтағанша шейін отырамыз. Сосын жайлауға шығамыз. Жайлауды жақсы көрмегенде қайтамын мен. Жасымнан енді осындай жарық дүниені көріп, кең алқапты дүниеде өстім міне. Таза ауа мисалдағанда. Ал енді тұнық су. Енді бірақ жастау күнімде бір күз салманы жота-жотада жүрдім. Қымыз ішіп, ал енді өзіміз теңдестердің бәрі аудандап кетті, бірақ сол теңдестермен бірге ел қыдырып түстен деген секілді. Баян өлге аймағы Моңғол Алтай тауының солтүстігінен оңтүстігіне қарай созылып орналасқан. Оңтүстігінде Моңғол Алтай тауының сілемдері мен Қытай Халық Республикасының Шыңжаң Ұйғыр автономиялық республикасы мен солтүстігінде Ресейдің Алтай Республикасы мен ал оңтүстік шығысында Монголияның Хобда аймағымен шектеседі. Қазақстанға ең жақын шекара сызығы аймақтың солтүстігінен 18 шақырым жерде орналасқан. Халқының 97% қазақтардан тұратын Баян өлге аумағында Ачит, Даян, Толбо секілді суы тұщы 80 көл, 100-дей өзен бар. Бай өлкенің таутасын тайға таңба басқандай, жақсы білетін көнегөз қарттарымыз бала кезден санада қалыптасқан әдетімен өзен көлдің атауын әңгімелеп берген еді. Осы өзеннің басы Тұлбакөлден
Байнұр деп атылады, сонан бері ағады. Бұл жердің тарихы мынау Қызыл тұмсықтың аржан бітеу дейді, осы бітеуді арасан бастау бар. Бұл өзі адамға көп жылдан бері қарай, көп елді мекендігінен бері қарай шипа болады. Оран кейін екі сай бар, терегі бар, ұласты, асқынты дейді. Ұласты деген мынау арғы үлкен сайдан бітеуді араянғанда. Ерте кезде соған терек шығатын жер екен. Терек бар екен. Қазірде соның теректің енді 1,5 қалдығы бар. Мұнда ең байлығымыз арқар бар. Арқарыңыз соп бой адам тиіспей, қазір пәленпайға жетіп өсті. Құс баласы мұнда жазда көп болады. Ең аққу, саралағаз, қоңырқаз. Осындай аққуын алдымен келеді, мұна көзі құмсыныр дейді. Осында ұсақ-ұсақ көлдер бар, осы құс еді көп мекен дейді. Үстіп тіршілік етіп, азғана қазақ үстіп жансақтап жатырмыз еді. Қазақ, дала, жылқы деген бір-бірінен мағынасы бөлінбейтін ұғымдар. Сондықтан ат ер қанаты дейтін халқымыз жылқының орнын өзге малдардан бөлек көреді. Қазақта жүйрік тұлпарға қатысты қанатты сөздер, теңеулер аз емес. Ат қазақтың ауасы да даласы. Атсыз бір күн тұра алмайды баласы. Кісінесе тілдескендей иесімен, аттың артық қазақ үшін бағасы деген жыр жолдары тұлпарын баптаған нағыз қазаққа арналып айтылғандай. Жылқы малының қымызы денсаулыққа пайдалы, дертке шипа. Жер жүзінде жылқының жасын, мінез құлқын, түр түсін, қадір қасиетін тек қазақ қана жақсы біледі десек қателеспейміз. Сондай-ақ халқымыз мінсең көлігің болар, ішсең құмарың қанар сусыны бар, қамбар ата тұқымын күтіп, баптауға ерекше мән береді. Бастықпаған асау тұлпарға арқан салып, жуасыту да көшпенді жұрт терең меңгерген әдістің бірі. Сондықтан баланы жастайынан жылқы малына жақын етіп өсірген қазақ кейін сәби есейіп, ер жеткенде жүйрік аттың қадірін біліп, нағыз ұлттың ұрпағы болып өссін дегенді пайымдай білген. Атаммен бірге осы жайлауға келеміз, қозылы қайрамыз, күмішіміз. Нәрсе болды. Бұл бір жағынан қазақи сиырға қарағанда кеселді аң тәріздес. Көбіне таулы өлкелерде болады. Қыраттарда, жондарда, салқын жерлер жақсы көретін осындай мал. Бұны біздің қазақ ағайындар бұл беттегі қысы жазы сауып керектенеді. Бұл сиырдың сүт өнімі жақсы, сүті қою, әртүрлі ақтағамдар жасаймыз. Және де бұл сиырлардың жүнін қой жүнін араластырып киіз үйдің барлық бауларын, әртүрлі алашалар, құрлар тоқуға керектенеміз. Бұл енді жас кезінен түл кезінен ұстағандықтан енді көп өз иесіне, өзінің үйренген ортасына ондай кесел асаулығын байқатпайды. Жақсы қолға үйренетін мал. Балалы үйдің базары тарқамас дейді халқымыз. Сондықтан қазақ ұлты шаңырақтың берекесін келтірер ұрпақ мәселесіне ерекше мән береді. Осы ретте Монғолиядағы ағайындарымыздың дені көп балалы отбасы деуге болады. Ең төмені 4 баладан 10-14 балаға дейін сәбиге жарық дүние сыйлаған алтын құрсақ аналар осы Баян өлгей жерінде аз емес.
Солардың бірі даңқты ана орденінің иегері Касира Әнтайқызы. Ол ұлын ұяға, қызын қияға қондырған асыл жар, ардақты әже. Жаз болса жайлауға шығып, ата-бабадан қалған дәстүрді жалғастырып, көрген білгені мен санасына түйгенін жастарға айтып отыратын қария бүгінгі күніне 1000 мәрте шүкір етеді. Балаларым бәрі жетті қарағым. Адамшылыққа қостым жасымнан. Қазір жаманшылық көріп отырғам жоқ. Балаларым арқасында талқып отырмын. Айдағаным жылқы, сауғаным қой, сиыр. Тегінде баяғы жаңғыз адам едік. Шалымызға серік болған. Енді 3-4-7-8 үй болдық. Жаман емеспіз. Қазақстанда 4 үйіміз бар. Балаларымнан өбіре төбісізбізбен қосылған. Абысын тату болса, ас көп демекші, қазақтың дастарханы әрқашан аста төк болатыны белгілі. Өйткені бұрынғы өткен бабаларымыз дастархан мәзірін бесенеден сайлап, үйге келген мейманды құрметті күткені тарихтан белгілі. Сол дәстүрді қаймағын бұзбай сол қалпында сақтап отырған Баян Өлгейдегі ағайын 4 түліктің азығын әркез кәдесіне жарата білген. Ақ тағамдарымыз құрт, май, ірімшік, қымыз секілді қазақтың ұлттық дәмі дастарханның сәні, мейманға көрсетілер үлкен ілтипат. Соның ішінде Моңғолиядағы қандастарымыз ет тағамдарынан жасалған дәмге айрықша көңіл бөледі. Босағаны аттаған құдайы қонаққа табақ тартып, құйрық бауыр асатқан қонақжай қазақтың қойдың басын шаңырақтың үлкен ақсақалына ұсынып, бата алуының да өзіндік мәні бар. Қазақстан деген елімізге онан ары өркендейтін, өсіп өнетін, елдің қатарында болатын, дүниежүзінің елдерінің маңдайы болатын, сондай бақ береке бер. Өз елімізге де сонымен бірге қатар бақ береке, рыздық, дәулет бере көр жарастық қарайым. Рахметке рахмет. Қазақстан дүниежүзіне танылған үлкен ірі мемлекет болды. Қатты өркендеп келе жатыр. Біз осына қуанып отырамыз. Қазақстан біздің қара шаңырағымыз деп есептейміз өзіміз. Енді Қазақстанға бармасақ дағы, Қазақстанның өсіп жетіліп келе жатқанына, Қазақстан өзінің тілін сақтап отырғанына, дінін өсіріп келе жатқанына, азаматтардың жаңағы дінге жығылып жатқанына, жүрегінде жаңағы ұялап отырғанына хабардар болып отырамыз. Қазақстанның барлық арналарымызды көреміз. Қазақстанда болып жатқан оқиғаның барлығына біз қанықпыз. Хабардарын тұтас тыңдаймыз. Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген, жүрегімде тынысым мың тіліммен, жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн тірілген. Біздің бала шағамыздың жартысы Қазақстанда, жартысы туысымыз осында. Енді ол балаларға Қазақстан елі деген үлкен ел, өркен етті ел, өркендеген ел, сондықтан Қазақстан өзіміздің жеріміз, өзіміздің еліміз. Біздің еліміз деп, Қазақстан еліміз деп қуанып отырамыз, арқа тұтып отырамыз. Жалпы Моңғолия жерінде 180 мыңға жуық қазақтар бар. Олардың 100 мыңдайы Қазақстан тәуелсіздігін алған жылдары елімізге қайтып оралған еді. Республикамыздың ірі қалалары мен облыстарында әртүрлі салада жемісті еңбек етіп жүрген қандастарымыз егемен елінің өркендеуіне айтарлықтай үлесін қосып отыр. Бүгінде Қазақстан мен Моңғолия арасында ресми құжатсыз еркін жүріп тұруға, ата жұрттан алыстағы ағайынмен жүздесуге мүмкіндіктер молынан жасалған. Осы игілікті көріп жүрген ағайын Қазақстанның бүгінгі өркениетке қадам басқан келбетін көріп, көңілге медет еткен арман тілектерін ақтарыла жеткізген еді. Алматыға бардым, Астанаға. Астанада жүріп, Көкшетауға бардым. Одан Петропавлға осымен қайтып Өскеменге, Өскеменнен бері қарай үйге келдім. 3 айдай осы Қазақстанның өркенін таныстым. Барған жерім бәрі тіршілігі жақсы, өркендеген.
Астана деген енді әдемі қала екен, оған енді таңданғаннан басқа жоқ. Оны Бәйтерекке де шықтық. Бәріне ода фото сурет алдырып осында жүріп келдік. Қазақстандай қазақтарын өзіне тартқан дүние жүзінде ұлт жоқ қой. Соның ішінде біз осы күні бүгінге шектейін тәубашылығымызды білдіреміз. Өйткені Қазақстан ең алғаш рет болып тәуелсіздік елін жарияланғаннан кейін жаңағы қазақтың өзіне тартқан өте тамаша болған. 1990 жылдар кез осында 30-40-тан КАМАЗдар келіп 80-90-ға дейін күніне 10-нан 15 самолет үстіп көшіп жатқан кездер болды. Сол кезде ағайындарға енді бізді де ала көшсеңдер болмай ма, сол жаққа бізді ала кетіңдерші деген осы моңғол ағайындардың да бізге сол кезде айтқан кезі болып еді. Үлкен Ержабал елге айланғанына ол тек біздің осы моңғол елі емес, дүние жүзі қазір, әлем көзқарасы қазір өте түзу менен қарап отыр. Ол не дегенде Қазақстанның қазіргі өте тез арада дамып кетіп бара жатқанның бір әлпеті. Ата мекен дегенде, ұлы ел дегенде біз Қазақстанды аңсап отырамыз. Ол ұлы ел ғой. 20 неше миллион халқы бар ел деген ұлы ел емес пе? Дүниежүзінде танылған ел емес пе? Сондықтан біз Қазақстанды өзіміздің мақтанышымызды тұтамыз. Өркендей берсін, өсе берсін, жетіле берсін. Оған тілеулеспіз. Менің ең бір тілейтінім осы қазақтың шаңырағы шайқалмас екен. Қанша шетелде жүрсек те біз сол шаңырағы биік терегесі тең Державал үлкен елдерменен осы үлкен берекелі, енді сол дамысы жоғары сондай болса екен деп мен өзім басым септілеймін. Ешкім кесіп кетпейді ау ат текелін ай. Атта жұртым шақырды ау аш тесігін ай. Кеткені де қарыздар қалған олай ау. Сен аман бол туған жер бақ бесігін ай. Айман керей уағым, күнгей бетің жуағым, тілім салтым байлығым, мөлдір бастау ай бұлағым. Қай алмайсың, қимайсың, сүйіктелді ай. Мөлдір бұлақ қаралышың, биіктерді ай. Неге ғана мен ылғи көше берем ай. Көше беру еншіме тиіп бедай ау. Айман уақ керейім, мақтанышым мерейім, төтеніңді төзерсің, бұдан артық ай не дейін.